Казахстане уже на самом высоком уровне поднимается вопрос оттока из республики талантливой молодежи. Конечно, высшие и среднеспециальные учебные заведения активно работают с регионами, подбирая и приглашая абитуриентов на обучение. Однако не везде выстроена система возврата отучившихся студентов и обеспечения их рабочими местами. Тем не менее, есть и положительные примеры, которые в частности касаются выпускников Алматинского колледжа полиграфии. Алматы полиграфия колледжа 40-дан астам уақыт бойы осы полиграфия саласына мамандар дайындалып келе жатыр. Полиграфия өзі бұрын одақтың кезінде Москвада, Львовта екі жоғары оқу орны болып та бізге кеш жеткен мамандықтардың бірі болып есептеледі. Қазірдің өзінде Қазақстандағы жалғыз оқу орны. Бірақ қазір полиграфия өте жақсы қарқынды дамып жатыр. Маман тапшы, оның үстіне қазір жаңа технологиямен дамып жатыр. Цифрлық технология ауысып кетті. Бұрынғы әріпті ертіп қолдан құю, оның бәрі келмесе кетті, ол тарих болып қалды. Соған байланысты біз қазір заманның талабына сай мамандар дайындап жатырмыз. Бір айтатын кететін нәрсе, бізде полиграфияны онша көп біле бермейді. Сондықтан өте көп кәсіби бағдарлама беретін программа жасауымыз керек. Елге жеткізуіміз керек полиграфияның қыр-сырын, кімді дайындайтын, кім болып істейтінін, қандай қанша уақыт оқитынын, қайда оқитынын, соның бәрін қазір біз қолға алып жеткізіп жатырмыз. Полиграфия қазір оның бір саласы қаптау мәселесі бар, мына фотография мәселесі бар, реклама мәселесі бар. Қазіргі біздің нарық заманына өте керек мамандар дайындаймыз. Сондықтан біздің полиграфия колледжіне оқимын дейтіндерді құшақ жая қарсы аламыз. Бұл жерде бүкіл жағдай жасалған. Қазір енді білесіздер, президенттің программасында тегін тамақ беру, жалақыны көбейту, стипендік шәкіртақыны, жатақхана мәселесі бәрі түгел шешілген бізде. Келемдеушілерге бүкіл жағдай жасалған. Одан кейін бізде біткен оқушылардың бәрін ары қарай білім алуға біз Москва политехникалық университетіне түсіреміз. Сол жерде тегін оқып, стипендиясымен, жатақханасымен білім алып келуге өте үлкен мүмкіндік бар. Қазір 200-ден астам біздің бітірген шәкірттеріміз сол жақта оқып жатыр. Одан басқа Санкт-Петербургте оқып жатыр, Новосибирскте оқып жатыр. Осы полиграфия маманы бойынша. Бірақ сонда да мынау біздің Алматыдан басқа жерге маман тапшы. Сондықтан ауыл-ауылдан, жер-жерден келем деушілер болса, бүкіл жағдай жасаймыз. Колледжи созданы все условия для подготовки квалифицированных полиграфических кадров нового поколения, востребованных рынком труда, мотивированных к профессиональной деятельности в условиях инновационного развития Республики Казахстан на основе современного научного, методического, информационного и инфраструктурного обеспечения образовательного процесса. Алматинский колледж полиграфии – это единственный в Республике Казахстан колледж, который готовит специалистов для полиграфической промышленности. В колледже обучаются свыше 1000 студентов. Мы готовим специальностям печатник, переплетчик, специалист издательского дела, фотодела, техник-технолог. В колледже имеется достаточно средств и мастерские лаборатории, которые оснащены современными полиграфическими оборудованиями. И в мастерских представлены все виды современной полиграфии. Это вот офсетная печать, цифровая печать, 3D-печать, ультрафиолетовая печать, а также сублимационная печать. И имеется полный комплект послепечатного оборудования. После окончания третьего курса наши студенты проходят 6-месячную преддипломную практику в предприятиях города Алматы и Республики Казахстан. По окончании колледжа получают диплом государственного образца. Все наши выпускники трудоустроены, охват где-то 83% наших выпускников трудоустроены. Миссия колледжа состоит в сохранении и приумножении духовных ценностей человечества, в получении и распространении передовых знаний и информации, в опережающей подготовке специалистов издательско-полиграфической отрасли на основе интеграции учебной подготовки с заинтересованными учреждениями и производством в международный образовательный процесс. Алматинский колледж полиграфии
на протяжении свыше 40 лет готовит специалистов для полиграфической отрасли нашей страны и ближнего дальнего зарубежья. Колледж единственный в Республике Казахстан, поэтому в колледже обучаются около 20 представителей национальности, живущих на территории нашей страны. Мы для развития, для духовного развития, для развития творческого потенциала обучающихся студентов уделяем огромное внимание. Были открыты молодежный центр, клубы по интересам, существует ассамблея, малая ассамблея народов, филиал в нашем учебном заведении. Был открыт этнокультурный центр Шежиде, в котором широко пропагандируется культура, быт народов, живущих на территории Республики Казахстан. Очень много мероприятий проводится именно в этом плане. Недавно у нас в учебном заведении с Международным фондом «Жанашыр» проводилось по реализации государственной программы «Рухани Жангару». Среди были проведены ряд мероприятий, конкурсы, лекции для этносов по ознакомлению общих национальных ценностей казахского народа. Очень интересные мероприятия были проведены. У нас вот в учебном заведении обучаются очень много представителей уйгурской национальности, и с участием представителей уйгурской национальности, ребят, студентов обучающихся, была собрана команда, и она заняла второе место по знанию культуры, истории быта казахского народа, то есть общих национальных ценностей. Вот таких мероприятий очень много, и в будущем мы готовы сотрудничать и работать со всеми национальными центрами и подготавливать для полиграфической отрасли высококвалифицированных специалистов. В республике на сегодня наметился тренд, который набирает популярность. Молодежь идет учиться именно на рабочие специальности. Тем более, что есть перспектива последующего трудоустройства на производственном предприятии, укомплектованном современным универсальным специализированным оборудованием. К таковым смело можно отнести стратегических партнеров Алматинского колледжа полиграфии, группу компаний Аси Компани, Баспа Сервис и Изи Пак Про. Ассаламу алейкум, қарындашлар, мана бүгін біздің қарқалылар беріп, қарқалылада жұндақ яқшы айынлып келдіқ. 90 жылладың башлап, біздің Аси компанияда біз қарындашлар біле білі болып, білі ішіліп, әшеді келдіқ. Базыр қыбағыл беріп, көріп, әміне үйеді менің інім Абдұрып біле Аббас үйеді ашы ішіліп атыдық. Үйеді біздің чоң қарқана, үйеді 1000 квадраттың ошық еріміз ба. Үйеді 50-60 шиқын балла ішілейді. Аллаға шүкірі, балла әмісейім ұшу біздің Алматинский полиграфический колледжларын бүтіріп, әшедің дипломына еліп, әшеді ішіліп кеватқан ұшқа қарқанымызда, ұшқа қарқанымызды ішіліп атуды. Важным направлением на сегодня является производство экологически чистой продукции, дабы минимизировать использование конечными потребителями полиэтиленовых пакетов. Также перед предприятиями стоит задача сокращения отходов производства. Ишкенчи карханымыз бу экологический проект дейміз. Экологический проектта бу тазылык дегенде мошу алмуту бойынша тазылык пакетланы, аш тазылык кагазланы чыгарыш. Тазылык кагаз дегенде бунунга орап сетеш пакетла. Бұның да мұшу біздің ішіліп атқан компания бұл Хардис, Макдонс, Кейфси деген мұшу чоң компаниялар біле ашыланың пакетлерін заказ қылып ашыланың. Демеш келді саңылам, мұның азырқы вақытта чық, мұны полиэтиленовый пакетла яман чықылып кетті. Полиэтиленовый пакетла бұла чырыса 100 жыл, 200 жыл, 300 жылда
бір чырмайды. Олар нефттен шыққашқа бұл ерге, өзіміздің ұшы Қазақстандық жүміретімізге яман тәс немелерін қыпады. Уақытта біз ойлысақ, біз өзіміздің балыларға, өзіміздің нәверлерге нем қойып кетіміз. Деп, сонашқа біз азыр экологический чистый пакетларын шықырып, экологический чистый маштан орап, үйгейдіған қайқазларын шықырып, немешкәлі саңыз бұл үйәді экологический болғанды екен, эко болғанды екен, бұл қайғазыны біз Россияны кіргізіміз, краскыланы, ұшу бояйдыған қызыл сері краскыларын дейміз, боямыланы. Олан әміз Германиядың кіргізіміз, немешке бұл тазылық дәріптен бірінші орын еліш керек, оның кен бұланы чаплайдыған клей деп, клейланы крахмал клейіні, дүзіңіла білсілі крахмалыны, крахмал клейдің ішіретіп аштап қылымыз. Азырқы вақытта біздің ұшу қарханымыз Изи Пак деп етілді, Изи Пак компаниясыға 8 жыл болып қалды, мұшу направлені біле ішіліп кеватқынаға. Слаженная работа в группе компаний, оказывающих типографские услуги, не осталась без внимания общественности. Накануне Нового года с коллективами трех предприятий встретились представители Алматинского городского уйгурского этнокультурного центра и редакции республиканской независимой газеты «Азия сегодня», поощрившие передовиков производства почетными грамотами. Благодарности удостоились и их наставники из числа преподавателей Алматинского колледжа полиграфии. В дальнейшем желаем, чтобы эта продукция не только у нас, не только производилась у нас, не только на территории Казахстана, скажем так, распространялась, но и дай Бог, чтобы вы выходили на ранг мирового значения. Поэтому вам всем здоровья, в дальнейшем, чтобы действительно любили свою деятельность, любили свою профессию. Каждый человек сам в ответе за свой выбор профессии, но немалая доля ответственности и на родителях, которые должны научить своих детей любить и уважать труд, а не только мечтать о том, чтобы их наследники не видели всех тягот жизни, которые познали они сами. Ишлар кеп кетіп баған әмінлаға тан саламет тілеймі, үйінлаға тінішілік, бәдінлаға саламет бәсін. Әнді яшылаға тілейдіғінім біздің мұшу оқышылаға, мұш қарқылылаға келіп, оқып, дипломированный болып, ішлейдіғінлаға біз 100% сізге келіп, ярдам қылышымызды біз чоңын қолаймыз. Біз әнді ұйғыр мәктебін түгітіктеген, кейінліп қалымы деген болсаңыла, біз қазақ ғұрыпсыда оқышыңлаға, Қазақстандыда шүнчілік, найылық, яқшылықла ба. Бізді әнді мұндай атқанда ятақ қана, бір вақылық тамақ, оның декен стипендия елшіңлаға, яқшы оқысаңла, яқшы оқып, мұш біліміңланы ашырмай, маштақ басымы қалдан, маштақ қарқаланы ашырмай десаңла, біз Москвалаға әртішімізге біз 100% қолаймыз. Үшін әмінлаға тілейдіңіз 2020 жыл яқшылық әкесін, әр вақытта башта тінішілік болсын, Қазақстан әр вақытта жұқұрлыққа көтірілі әсін. Әмінлаға тілейдіңіз рахмет башта яқшылықты көршейлі. Рану Курбанова, Адылжан Садыков, Кадам ТВ.